Сәлем, сәлем, достар! Менің есімім Перизат. Мен бүгінгі видеода Тока Боканың құпиялары жайлы түсіретін боламын. Видеоны көрмес бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Мен ең бірінші ауруханадан бастаймын. Аурухананың ең асты қабатына кіремін. Осы жерлерде бір құрылғылар бар. Сол құрылғылардың бәрін бассақ, мына есікке кіреді екенбіз. Ең бірінші біз шкафтың ішіндегі кофтаның астында, яғни киімнің астында кнопка тұр. Соны басамыз. Екінші гүлдің артында тағы бір кнопка, соны басамыз. Үшінші мына жерде тағы бір кнопка. Төртінші мына жерде де тағы бір кнопка бар. Соны басамыз. Сосын мына жерде бассақ, киімдер шығады екен. Және алмаз. Сосын сөлгілердің артында тағы бір кнопка бар. Бұның бәрін басып болдық. Енді мұны тетікті басамыз. Осы жерге кірсек, зерттеу ханасына кіреді екенбіз, зертханаға яғни. Осы жерде бір жануар бар. Соны кіріп, мына жерге зерттесек болады. Видео ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыздар.